Тікелей эфирде жаңалықтар. Биыл өңірімізде бірқатар инвестициялық жоба іске қосылады. Сондай-ақ индустриалды аймақтарда балық қалдығынан балық ұнын өндіру, жылыжай кешені, құрылыс бұйымдарын шығару, сүт және ет бағытында асыл тұқымды ешкі өсіру сынды жобалар жүзеге асырылмақ. Өңірдегі ең ірі инвестициялық жобалар тізімінде Арал ауданындағы Дана Кварц серіктесінің құрғақ құрылыс қоспалары өндірісі, Қармақшы ауданында тұрған Тама шаруа қожалығының балық өңдеу цехі және Қармақшы құс серіктестігінің құс фабрикасы. Ел экономикасының күші отандық өнімде, сондықтан осы саланы оңалту күн тәртібіндегі өзекті мәселе екенін айта кеткен жөн.